Тамақтануға келдік. Мұнда, короче, подаркалар. Бүгін өңшең олжалы болып шықтық. Барлығын Инстаграмда көрсетемін деген, бірақ, к сожалению, менде Инстаграм Блогер. жоқ. Но Тамақ осылай. сіздерге көрсетемін. Короче, достар, бірақ Айданың аккаунты құлыпталып қалды, өкінішке орай. Бір орында тұрмайды ғой әйтеуір. Инстаграмсыз жүрген қалай екен? Жаман. Кайф па? Рахат па? Остановить это лечи. А? Остановить это лечи. Күлші. Тісіңді көрсет, күлсей. Ас болсын. Қалайсыз? Жақсы. Жоқ болып кеттіңіз ғой. Жоқ болып кеттім. Шашалай. Қазір бір екі шараларымыз бар. Әзір шашын аламын дейді, біраз заттар аламыз. Сол енді солай ара бері біздікі күннің ыстығында. В общем, қазір біз мына жақта алтын қарап тұрмыз. Менің алтын бар еді, соны ауыстырып әзір келатыр. Жаным, жүрсін, қараңыздаршы. Очередь қазір сияқты, очередь талон күтіп тұрмын. Мен Зеленый базарда жүрмін, короче. Мына жақтан қазір ірімшік дегендер алайын деп жатырмын. Қараңыздаршы, осындай қазы алып алдым. Еще жақсы көремін ғой қазы. Кәдімгі үйге барып ет асып. Саламатсыз ба? Мына жақта қазір. Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Қорт сондайлар алатын боламын. Қараңыздаршы, мен не алғанымды. Мына жерде балқаймақ және Рафаэлло, үш түрлісі мына жерде. Бұл мен постоянно жейтін бұрындары подругамның қасында кезде, потому что бұны, айтайын сіздерге, түйенің сүтінен жасалынады. Қазір попробуй. М. М. Обязательно балқаймақ алыңыздар Зеленыйға барсаңыздар. Прям вкусно, вкусно ғой. Обожаю бар ғой. Мен, кстати, сіздерді күтіп отырмын. Шаш алып жатыр ана жақта, жоғарыда отырмын. Еще мына жақта жүгері алдым и қазы. Сол ең вкусын, қараңыздар. Еще этот алтынды ауыстырып жатыр, бриллиантқа депті да, достар. Жоқ, ешқандай да бриллиантқа ауыстырған жоқпын. Приложение жасаған алтын да ол қолымда. Просто оның алдындағы алтын бар еді ғой, соны ауыстыра алмақшы болдым, но ұнаған жоқ, ешқайсысы, ауыстырған жоқпын. Вот теперь я Даниярдың машинасындамын. Вот. Я не знаю, похоже, не похоже. Данияр қасымда. Кеш, қалайсыздар? Енді қазір біз